Во многих странах мира стали традицией отмечать День отцов. Является День отцов – это международный праздник. Место отца особенно ценно. Отец – пример поведения, отец – ум и честь поколений. Отец является живой историей поколений. Имя отца – это очень много значит и много обязывает. Когда молодой отец встречает своего первенца с родительного дома, у него всегда повышенное чувство гордости за своего первенца. И с этих маленького человечка на него он обязан вырастить достойного жителя нашей страны. Я отец, мне трое внуков, 2 внучки, 2 правнука, 2 правнучки. Я воспитал их, я за них горжусь ими, их поведением, им отношением к людям. Я их воспитал, было стыд не опускать голову, а матери не было вытирать слезы. То есть достойными жителями нашей страны. Их воспитал в духе интернационализма, уважения человека труда, человека достойного, уважать семью, уважать женщину, уважать старших. Идти брать лучшее, чтобы родило человечество, чтобы успехи, они должны брать себе на вооружение. Конечно, много трудностей, и надо их учить, наших детей, наших внуков, правнуков, преодолевание этих трудностей. Не идти вперед, не склоняя головы перед трудностями. Труд человека всегда побеждает. В этот Международный день отцов мне хотелось пожелать всем отцам, во-первых, крепкого здоровья, мира на нашей земле, воспитывать достойных жителей нашей независимой родины Казахстан, воспитывать их в национальном духе, уважение поколений. То, что достигнуто нашей страной за годы независимости, мы должны наше поколение, наши дети, наши внуки обязаны продвигать вперед. Вот недавно прошло 75-летие победы в Великой Отечественной войне. Наши деды, наши братья, все они завоевали эту свободу. И нужно нашему поколению рассказывать, что такое Великая Отечественная война, какие она принесла трудности и потери, как сражались весь народ бывшего Советского Союза за свободу и независимость. Благодаря нашим воинам, которые победили в этот страшный период, мы живем и здравствуем. Я малолетний узник лагерей фашизма. С 43 по 45 год был в концлагере, был в Германии. И все, что это было на полях сражения, мне бы это все пришло перед глазами. Да, вот на днях 22 июня, когда началась Великая Отечественная война, когда весь советский народ, все человечество начали бороться с фашизмом.
Я хотел бы пожелать, чтобы над нашей страной, над всем было мирное небо, и мы счастливо жили и процветали. Құрметті қауым, қадірменді оқырмандар, Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының ұйымдастыруымен оқырмандарға онлайн тұрғыда жергілікті қаламгерлердің, журналистердің атынан құттықтаулар жолданып жатады. Ал бүгінгі құттықтауды мен, Айбек Оралхан, халықаралық әкелер күніне орай арнамақпын. 21 маусым күні әлемде әкелер күні аталып өтіледі. Әке культі қазақ қоғамында ежелден биік орында болған. Ана отбасының, ошақтың сақтаушысы болса, әке отбасының, отанның, қоғамның қорғаушысы. Сондықтан да дәстүрлі қазақ қоғамында әкелер ерекше ардақталып, ерекше құрметтелген. Әкелер күніне орай жерлестерімізге, барша қазақстандықтарға айтатынымыз, Қуанышбек Шарманов досымның мына бір өлеңіне сиятын секілді. Анадан қыз, әкеден үлгі алады ұл, балаңа адамдықты жырлама құр, Абайдай ардақтұлым болсын десең, Құдайға Құнанбайдай құл бола біл. Расында да, ұрпағымыз ибалы, инабатты, отан сүйгіш болатын азамат болып өссін десеңіз, әкелер ең бірінші өзімізді тәрбиелейік. Біздің үлген өгеміз ұрпағымызға мирас. Барша жерлестерімізді, қазақстандықтарды және ардақты әке деген атты арқалап жүрген азаматтарға жақсылық тілейміз. Отбасыларыңыз аман болсын, берекелі, ғұмырлы болыңыздар. Әкелер күні мерекесі халықаралық деңгейде 1910 жылдан бастап атап өтіледі екен. Сонау мұхиттың арғы жақтағы еркін құрлықта бастап алған бұл игі мереке қазіргі таңда бізге де таңсық емес. Шынында да әкесін ардақтамаған ел жоқ, бала жоқ және халық жоқ. Тіпті біздің өңірімізде өткен би шешендердің сөздеріне үңілетін болсақ, Сұлтанмахмұт Торайғыровтың ұлы бабасы Торайғыр биден мынандай сөз қалған деседі. Қатты науқастанып жатқан Торайғыр би жалғыз баласын қасына алып отырғанда, баласы, әке, сіз олай-бұлай болып кетсеңіз, біз қайтеміз деп жылай берсе керек. Сол кезде бізге кім әке болады деп айтса керек. Сол кезде Торайғыр би, балам, жақсы болсаң, елге әке боларсың, жаман болсаң, әркім саған әке болады деген екен. Әкенің бағасы мінекей осындай. Отбасымызға, балаларымызға әке бола білейік, халқымызға пана бола білейік. День отцов – идея, инициатива очень хорошая, очень мудрая. На Востоке культ предков, прадедов, дедов, пап, старших братьев – это, наверное, краеугольный, что ли, камень, выражаясь таким языком, в воспитании детей, где глава семьи – это отец. И вот странным образом у нас давно говорилось о том, что такой праздник нужен, он напрашивается сам собой. И вот вроде как, садясь за стол, у всех есть свой праздник. У мамы, у бабушки все знают, 8 марта. У детей будет праздник 1 июня. Вот у пап как-то все не складывалось. Да, был День защитника Отечества. В советское время 23 февраля, сегодня мы отмечаем День защитника Отечества, 7 мая. Но Дня папы, Дня брата, Дня дедушки как-то все не было. И слава богу, такой праздник появился. Я считаю, что это очень хорошо. Праздник у папы быть должен, потому что, а вдруг он не служил в армии? Это вроде как и неуместно ему отмечать. Пусть у любого отца будет свой праздник, хотя бы один день в году, пусть его закономерно и с полным на то моральным правом отмечают все, кто содержит семьи, все, кто любит своих жен, своих детей, всех тех, кто достоин называться отцом, кто дорожит своей семьей,
потому что это все-таки основа нашего доброго казахстанского общества, каждая семья. Пускай наши семьи полнятся, пусть они не знают горя. Всех отцов с праздником!